Қош келіпсіз, Серік Нығметұлы. Елімізде бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорын құруға не себеп болды? Зейнетақы жүйесін жетілдіру мәселелерімен үкімет пен ұлттық банк көп жылдардан бері шұғылданып келеді. Арнайы құрылған жұмыс тобы бұл мәселені жан-жақтан талдап, әлемдік тәжірибені зерттеді. Осының негізінде зейнетақы жүйесін жетілдіру қажеттігі туып отыр деген шешімге келдік. Бұл әрине өте маңызды әрі күрделі мәселе. Сондықтан бірыңғай зейнетақы қорын құру жекеменшік қорларда туындаған мәселелерді шешуге бағытталған шара деп түсінген жөн. Біріншіден аталған қорлар халықты жинақтаушы зейнетақы жүйесімен толық түрде қамти алмады. Нақты айтар болсақ, бүгінде жұмыс істеп жүрген 8 миллион 400 мың адамның жартысынан астамы қазіргі зейнетақы жүйесіне қатыспай отыр. Өкінішке орай, қорлар бұларға көңіл бөлмей, тек бір-бірінің салымшыларын ауыстырып алумен ғана айналысуда. Бұл әрине қорларға тиімді, ал бұдан азаматтарға, халыққа, мемлекетке қандай пайда? Мәселе осында. Екіншіден, қорлар зейнетақы қаражатын тиімді басқара алмады. Бұл табыстың төмендеуіне алып келді. Үшіншіден, бүгінгі қорларда комиссиялық алымдар мөлшері өте жоғары, ал жауапкершілік төмен. Осы жағдай әр азаматтың салымдық жинағын 26%-ға дейін қысқартады. Демек, қорлар бүкіл қаражаттың 1/4-ін өздеріне алып қалады. Ол дұрыс емес. Қорлардың жұмысындағы осындай кемшіліктері ескере отырып, бірыңғай қор құру туралы ұсыныс туындады. Серік Нығметұлы, қазір парламент қарауында жатқан жаңа заң қабылданса, елімізде жаңа өзіңіз айтқандай бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры құрылады. Осы қорды кім басқарады? Әлі осы қордағы қаражаттың сақталуына кім кепілдік береді? Бірыңғай қордың зейнетақы активтерін тек қана ұлттық банк басқарады. Бұл жұмыс мемлекет басшысының жанынан құрылған арнайы кеңестің бақылауында болады. Қордың қызметі тек қана халықтың зейнетақы жинағының сақталуына, оның өсуіне бағытталған. Және бұған мемлекет үлкен кепілдік береді. Серік Нығметұлы, зейнетақы жүйесіне байланысты келесі бір өзекті мәселеге ауыссақ, өзіңіз білесіз, қоғамда қызу талқыланып жатқан мәселелердің бірі ол әйелдердің зейнетақы жасын біріздендіру, яғни ер азаматтардың зейнет жасымен теңестіру мәселесі болып отыр. Бұған байланысты түрлі пікірлер айтылып жатыр. Мұндай шешімнің қабылдануына не себеп болды? Заң жобасында әйелдердің зейнет жасын 58-ден 63 жасқа көтеру туралы ұсыныс бар. Дегенмен негізгі мәселе зейнет жасын бірден көтеруде емес. Осыған назарларыңызды аударғым келеді. Біз зейнет жасын 2014 жылдан бастап әр жарты жыл сайын кезең-кезең бойынша 10 жыл ішінде көтеруді ұсынып отырмыз. Демек, толық 63 жаста зейнетке шығу тек 2024 жылдан басталатын болады. Біз мұндай қадамға неліктен барып отырмыз? Қазіргі заң бойынша 1998 жылға дейінгі еңбек өтіліне зейнетақыны мемлекет төлейді. Алайда аталған санаттағы зейнеткерлер саны уақыт өткен сайын азая береді. Керісінше, бүгінгі жинақтаушы жүйеден зейнетақы алатын адамдардың саны көбейе түседі. Яғни 2018 жылдан бастап зейнеткерлікке шығатын әйелдердің бюджеттен алатын зейнетақы мөлшері төмендейді. Енді ол бюджетке емес, адамның қордағы
өзінің жинаған қаражатына тікелей байланысты болады. Міне осыған байланысты жинақтаушы зейнетақы жүйесін жетілдіру мәселесі болып отыр. Осы тұста арнайы ескерткім келеді, бұл бүгінгі уақыт талабынан туып отырған қажеттілік. Демек, бірыңғай зейнетақы қоры азаматтардың осы жүйеге барынша көбірек қатысу қаражатты не ғұрлым көбірек жинақтау үшін қажет. Жалпы осы зейнет жасын бір ізділендіруде, яғни ерлер мен әйелдерін жасын теңестіруде, әлемдік тәжірибеде қалай реттелген осы мәселе, дамыған елдер қалай келген осы мәселен шешуде, сосын әйелдердің әлеуметтік қорғалуы осы реформа негізінде іске аса ма? Бұл үлкен жұмыс, оны біз үкіметте жан-жақтан қарап отырмыз. Мұндай мәселе біздің елде ғана туындап отырған жоқ. Бұл әлемдік құбылыс, оны баршамыз білеміз. Сондықтан әлемдік тәжірибе туралы айтсақ, көп деген елдер зейнетақы жасын ұлғайтуда. Әрине, біз жауапкершілікті сезіп отырмыз. Біз әйелдерге арналған жаңа жұмыс орындарын ашуды, оларды барынша жұмыспен қамтуды қолға алып отырмыз. Осы мақсатта 2023 жылға дейін 500 мыңнан астам жаңа жұмыс орнын ашу жоспарлануда. Сонымен үкімет біріншіден бала күтіміне байланысты демалыста отырған, екіншіден өзін өзі жұмыспен қамтыған, үшіншіден жұмыссыз жүрген әйелдер үшін арнайы іс-шаралар жоспарын қабылдап отырмыз. Зейнет жасын көтеру бойынша мұндай тәжірибе басқа елдерде де бар. Сондықтан зейнеткерлікке жақындаған адамдарды әлеуметтік жағынан қосымша қорғау үшін 50 плюс бастамасын, яғни 50 жастан асқан адамдарды жұмыспен қамтудың кешенді жоспары үкіметте қабылдадық. Серік Нығметұлы, зейнетақы жүйесін жетілдіруде зейнетақы жасы, зейнетақы қорымен қатар зиянды өндірістерде жұмыс істейтін азаматтардың болашағы да маңызды десек қателеспейміз. Зиянды өндіріс орындарында, кәсіпорындарда жұмыс істейтін азаматтардың әлеуметтік жағдайы қандай болмақ? Бұл кісілерге байланысты реформа аясында қандай да бір жоспарлар қарастырылған ба? Біздің ұсыныс осы мәселені шешуге мүмкіндік береді. Яғни жұмыс берушіге өз қаражатты есебінен азаматтардың 10% салымына қосымша 5% төлем аудару міндетті енгізіледі. Ол заңға енгізіліп отыр. Бұл осы азаматтарға 50 жастан бастап зейнетке шығуға мүмкіндік береді. Әңгімемізді қорыта келе айтарым, бүгін біз әр адамға тікелей қатысты бар ерекше маңызды шешім қабылдау қарсаңындамыз. Сондықтан баршамыздың міндетіміз алдағы зейнетақы жүйесін жетілдіру мәселесін көпшілікке түсінікті түрде жеткізу. Серік Нығметұлы, уақытыңыздың тығыздығына қарамастан бізге келіп сұхбат бергеніңізге рахмет. Апта кезетпен жеті күн бағдарламасының ұжымының атынан сізге алғыс айтамыз. Рахмет, жігіттер.